Бұны? Таке. Аз екен қонақ келді. Бүгін не ана тусқанда көре қалмасың ба, ке? Күйеу боласы шақырды екен деп. Тартып отырсың, тартып отырсың. Идея мейірек біз адам болған? Шақырды деген ба? Иә, мен вообще қатысым жоқ. Мен Қуаныш Мұрат стратегия сондай ше. Вот сенің идеяң сияқты болады. Бірақ оған дейін бір апта айтып жүр мүмкін. Прогревать етіп, аз екен қалай болады екен деп қойыпшы. Одан кейін анау комментарияда азаматтық қылып шақырды деген өзіңіз білесіз. Анадай аккаунттар арқылы. Жоқ, ол емес. Ой, ота маған ұнамайды комментарийдай. Уже байқаймын, бір текст бар. Тайыр Мырзаның комментарий несінде подкастында жан бар дейді. Сендерде жан жоқ дейді. Ә, бәрі. Жоқ. Бұл текст қайталанып әртүрлі аккаунтта келе береді. Тағы ойлап отырмын. Менес. Жамағатыңызды жіберіп, мына жаққа келіп айтыңдар деп ше. Халқым өтініш үйіп жазбаңдар. Тайырдың подкастында дейді, жан бар дейді. Не болса, не болса да билікке талас болады. Билікке. Так, қош келдіңіздер. Жәкем, мағады үшінші ең ұзақ ТТБ-ға шыққан спикерсіз ғой, қазір. Жаңалар кеңдер үш шықпаған, Максим екеу шыққан. Сіз бүгін рекордыңыз құтты болсын. Одан бүлік Азаке. Азаке жалпы бірінші рет, ә? Бірінші рет. Ана кезде де сіз болмағансыз, ә, ол кезде? Ол кезде сіз енді немес едіңіз ғой? Кітабым жоқ еді. Кітабым жоқ еді. Біз бері, нерде кітап жоқ адаммен сөйлеспейміз. А, сол екен ғой. Бәрі кітап. Ескендір мен құлағында кітап жоқ еді. Сол жоқ кетті. Ескендір мен құлағында кітап шыққан кезде кесін. Қайтып па? Қазір жоқ. Мына кісінің біреміз екі кітабы бар. Так что айтыңыздар, Ескендір мен Құлан мырзаларға кітап жазыңдар деп. Бізде кітап жоқ. Мына кісіде кітап бар, екеуміз жазамыз. Менде өзімде кітап бар. Азакенде кітап бар. Азакең, сен деген кітаптың аты білесіздер. Қазір жазып отқан кітаптың аты мен. Үшінші кітаптың аты біз. Төртіншісі ол. Кетеді, қошып кете береді ғой. Жақтар, қазақ тілінде жақтар. Олар кете береді ғой, көп ондай. Қош келдіңіздер. Біздің Құдай қаласа 53-ші подкастымыз. Азамат Мырза өз негізі кітабы бар. Бұл кісінен танымайтындар үшін кішкене таныстырып кетейін. Бұл кісі мынау әсіресе бұрын көбіміз таңертең ұйқы бойынша эксперт ретінде қазіргі таңда енді мынау адам өзінің жеке даму саласы үлкен саморазвитие деген саладағы қазақ тіліндегі мықты эксперттердің бірі. Сондықтан Азеке қош келдіңіз, өте қуаныштымыз. Тек қана Қуаныш Мырзаның туысқаны болғаны үшін емес, сонымен қатар өзіңіздің мықты жағыңызды ескере отырып, еще бұл кісі қазір байкер. Сол жақсы көреді, бай көреді, бай. Бір кісі де ғана жоқ, сол. Сол. Правасы жоқ, тасы жоқ. Правада жоқ, айдай алмайды, әке. Не үйрен біз мотоциклді айдап отыр? Үйрен, қарағыз. Ниет етіп жүрмін соны. Ниет еттім. Ниеттен басталады. Права алу қиындап кетті қазір. Болды, страшно права алу қиын болып отыр қазір. Біраз адамдарға үлес қосып едім өзім. Кезінде ма? Кезінде. Қазір деген заман өзгеріп отыр. Мәке, қалайсың, настроение қалай? Әдем шүкір, Қуаныш Мырза. ТТБ ашылғалы бері шүкір. Өте жақсы болып отыр. Комментарийлер қарап отырмыз. Көрермендер белсенділік танытып отыр, қайтадан оралып отыр. Иә. Енді ұзағынан болсын, Алла қаласа. Бүгінгі тақырып бастайық онда. Иә, бүгін енді біз негізі өте ТТБ үшін өте ерте уақытта біз түсірімді басталып отыр. Баяғыда біз үшін түстен кейін кешке жақын түсірім жасасақ, қазір түске дейін алдыңғы біріншісі, екіншісі, үшіншісі түске дейін болып жатыр. Мен қазір аз екен қиқыпты бүгін, соны ойлап отырмыз бүгін режимге байланысты. Өйткені бізде енді көретін адамдар кәсіпке қызығатын, немесе кәсіппен айналысатын осы тақырыпты салады, өзінің жұмыс істеп жүрген адамдар ғой. Кеше маған ұнады ше, бір жігіт қарапайым адам не деген анықтамасын жазып, тәке сыйлығыңызды ұмытып кетпеңіз, таңдап астында описание қойып қойдық ғой, тәке сізге өзі хабарласады, өзіңіз подарыңызды бересіз. Ұнады ше, қарапайым адам деген адам дейді. Билікке қатысы жоқ, біреуге жұмыс істейтін адам деп қойғанда, енді ол қарапайым адамның не жоқ қой анықтамасы, бірақ анау не е? Көп адам солай түсінеді да. Билікке қатысы жоқ, өзіне жұмыс істейді. Ешқандай билігі жоқ, және де біреуге жұмыс істейтін адамды қарапайым адам деп айтамыз деп қойыпты. Мен оған келіспеймін, бірақ ұнаған сол көп адамның несінің ішінен. Жалпы мынау қарапайым адам ондай болатын болса, қарапайым адам болған жаман болып қалады. Мен бәріміз қарапайымбыз, бірақ дегенмен де қазір мынау режим деген мәселе, мен көрген нәрсем, егер адам өзі жұмыс істеп ақшасы өзіне байланысты болса, мысалы үшін отдел продажа жұмыс істейтін адамға пайдалы деп ойлаймын бұл тақырып. Өйткені бұл жерде өзінің бонусын алады. Кәсіпкер, фриланс, иә, әрине сенің бір айлығың болып, бір айлығыңа қарап қалатын болса, өзгермейтін болса ол мәселе. Мысалы үшін жерде KPI-ға байланған таргетолог болатын болсаң, сенде бір компанияда бір кішігірім бонусқа байланған, мысалы үшін маркетолог болатын болсаң да бұл жұмыс істейді, әрине кәсіпкерлерге, әрине фрилансерлерге қатты әсер етеді. Сондықтан да біздегі бүгін тақырыбымыз кішігірім енді сол режимге байланысты. Неғып ерте тұру, иә, ерте жату,
режим деген жалпы қалай түсінесіздер? Режим деген не ол? Менің ойымда режим деген бағанақ сияқты жоспарланған күн. Менің ойымша. Уақыт қайтып, тәкесіз? Определенный бір тәртіпке бағыну деп ойлаймын. Тәртіп деген қалай түсінесіз? Күнделікті бір өзіңнің кейде бір түнде қалап тұрған нәрсеңе рұқсат бермей, сол тәртіпке бағынудың арқасында ұйықтау. Біз кино көргім келіп тұр түннің ортасында, иә? Бір соны шектеп ертең көреміз. Маған осы кино көру демекші, маған бір кино көрмеу қалай маған 50 миллион теңге әкелген айтайын. Айтыңызшы. Бір күні осы режим жаңадан қойып отырған кезім. Кешке екен әдеттегідей енді бір фильм көрініп кетті. Білмеймін, бір матч болып кеттім, сосын бір фильм қойдым, қазір қателеспесем. Азында сағат 9-да менде не бар? Продающий, сатуға бағыттаған шер де бар. Әдеттеймін қалай істейтін, кейде біле ұйықтамай қоятын едім. Ел болмаса мен ұйықтап, көзім ісіп, мен ерте барып кеш тұратын едім. Сосын сол күні мен жоспарым бойынша ерте жатуым керек қой, азында тұру үшін. Соны фильмді көрейінші көрмейінші дедім де, қош жетін дем бар ғой деп көрмей қойдым да. Азында ерте тұрып әдейін барып істедім, сол жерде 50 миллионға продаж жасадым да. Неде, сол іс шарада. Сонда кейін қарап көрсем, бір әшейін нәпсіңе жеңіл деп айтады ғой енді көп тілде негізі, бірақ бір жоспарсыз көрген фильм саған 50 миллион алып келуі мүмкін да. Енді бұл жарайды менің немді, бірақ қарап отырсақ осындай жоспарсыз әрекеттер негізі өмірімізде көп нәрседе не болады да, ана әсер етеді ше. Сондықтан да жаңағы сіздің айтқаныңыз қатты келісім, негізі дұрыс жоспарлаған нәрседен бас тартпасаң негізі жоспарлаған нәрсені ала алмай қаласың. Аз екен, сіз осы қой енді сізді көреміз, үнемі сторизіңізді қарап жүресіз. Күнде тренировка, күнде ерте тұру, кітап оқуыңыз бар, бірдеңе жазып атасыз, идеал күніңізді жазып атасыз несі бойынша. Қанша уақыт болды жүргеніңізге? 9 жыл. 9 жыл болды жүре, несі жүргенге. И өміріңіз до после өзгеріс не болды? Айта берсең көп дейсіз ғой. Страшно. Айта берсең, мәкен продающий подкаст болып кетеді. Бітсек қосырдан. Ең бірінші, таңертең ерте тұру бәріміз опытымыз бар. Иә. Құдайға шүкір. Иә. Сақтап отыр, сақтамай отыр. Жоқ, мен екінші ай менде. Сіз емес. Мен бұл жерде сақтамай отқанын бір айтып отырмын. Ақша жағына әсер етеді ме? Ерте тұру. Қалай ойлайсыздар? Ол железо бетон, бірақ Азакенің жаңағы не дегенді, біз не туралы айтып отырмық ана? Қанша уақыттан бері? Жоқ, жоқ, не болды бізде? Режим деген не? Режим деген қалай түсінесіз өзіңіз? Ойыңыз. Сөз артып отырмыз. Ол жоспар и так-то понятно, жоспармен жүру керек, хаотичный емес, иә. Және мен мынан аспектісімен түсті да. Менде биоритмдер бар, әркім өзінің денесіне биоритм бар, ағзаны. Соны түсініп, соған қарсы нәрсе жасамау. Мысалы, биоритм бойынша адам түнде отырып жұмыс істемеу керек. Ол өзінің биоритміне қарсы жұмыс істеп отыр, ағзаға зиян. Ол бәлкім табиғаттың заңдылығы. Табиғаттың заңдылығы, иә, иә. Биоритм дегеніміз сіздің таңертең оянатын уақытыңыз бірдей болуы. Иә, ол күнге байланысты. Күн ерте шықса, сен де ерте оянуың керек деген сияқты. Енді қазір мына уақытқа қарай не болып кетті? Страшно болып кетті ғой, таң намазы, қорқын, 2 жамда кіреді. Неше тұрып отырсыз қазір? Қазір 4-те тұрып отырмын, 4-15-те шығады ғой. Бірақ ертең мысалы 3:30-да тұру керек кезде, мынандай нәрсені ұстанамыз, тұрамыз. Таң намазы шыққаннан кейін алғашқы 45 минут бар ғой. Ана күн шыққаннан кейін 45 минутта ұйықтау кішкене зиян ағзаға. Күннің толқындары мен біздің миымыздың толқындары ұйықтап жатқанда зиян бір-біріне. Сол үшін сол 45 минут өткіземіз, қайтып ұйықтаймыз енді. Страшно, страшно ойлап тұр. Ол қазір тура келмей қалды. Мына уақыт өзгерген бір плюсы кеш ерте батады да. Иә. Ерте жатасың. Минусы не? Бірақ минусы күн ерте шығады. Бірақ осы дұрыс сияқты, өйткені бәрі адам қалайда 11-де жарық етеді ғой. Иә. Сен қалай ұйықтайсың? А қазір кеш ерте батады, мысалы үшін шай құптан уақыты сады. 8-9-ға таман кіреді. Ол батыста қателеспесем кеш кіреді екен, бірақ баяғыда ойлаймын 10-да кіретін. Енді сонда 10-сыз ұйықтай алмайсың да. А мен қазір байқаймын. Менің нем бойынша, жаңағы анықтама бойынша келістік қой, мәкен, бәріміз жоспар деген әңгіме біріншісі болды сөз, екіншісі биоритмге байланысты ағзаға қарсы шығу, иә. Менің немде байқағаным андай да, мысалы үшін кешемен бір не бар, жақсы танысым бар, үш үлкен заводтың бастығы да. Ол да ерте жатып ұйықтап отыр екен. Сонда айтады, қанша жатасың деймін ғой, сағат 10:30 дейді да. Мен айттым, 9:30 жатып көрші деймін ғой. Айырмашылық өте үлкен бар ғой. Міне, мысалы үшін 12 мен 11 жатқан арасында айырмашылық көп. 10 мен, мысалы үшін 11 мен 10-ның арасы 9:30 мен 9:07 енді сіз ешкім. 9:30 мүлдем басқаша сезім ғой. Мүлдем басқаша сезім. Сен ерте жатсаң. Мен өмір бақи
қазір 86 жылым, қазір 37 болған ба? 37 жыл бойы менің күрескен, 37-ді қоймай қояйын енді, 10 жыл алып тастайық. 27 жыл бойы, 27 жыл бойы бұл мәселемен мен айналысқанмын. Өйткені мен мектепте, ойлаңыз, мектепте мен 9 қыз оқыдым ба? Қанша рет сабақ болады? 52 аптадан 9 рет, 500 апта бар ма? 500 аптаның, может, бәлкім мен 100 рет оқытына барғанша мектеп. Мен азанда не оқитын едім де біз. Ұйықтап қала беретін. Менің қарындасым Мазакенің әйелі Әсел оятамайды, кетіп қалатын. Қуаныш кетші деп өкіріп кетіп қалатын. Оятып көре кетті. Мен сол қатты аяқ жегемін де мен ол нәрседенші. Сондықтан қазір мен осы нәрсемен қазір осы нәрсемен жүнде алғанмын, өте қатты қуанамын да режим деген нәрсе. Соны жаңағы кім айтамын, 9 жам жатып уақыт қатты әсер етеді екен, білмеймін неге екен бар ғой. Не үшін 9 жамда мелатонин бәрі 12-де бөлінеді, 12-ге дейін. 10 мен 2-нің арасында ғой мелатонин. А, сол үшін иә? Иә, иә. Көбірек ала алатын сияқтымыз. Сосын жаңа терең ұйқы фазасы көбейеді. Бізді бүкіл түн бойы 45 минутқа жетсе болды ғой. Бірақ непонятно да, мысалы адам 12-де ұйықтаса, бәлкім терең ұйқы фазасы түнгі 3-те түсуі мүмкін де ол. А, 9-да ұйықтаса, 9 жамда ұйықтаса шанс көбейе береді да. Ана жаңа неге айттыңыз ба, Акеш? Ақшаға әсер етеді ма депші. Мен байқағаным әсер етеді. Менде осы биылдыққа ең көп рекорд тапшан сол ерте тұрған бері басталды. Сол тұрғанның алғашқы айында деп айтайыншы. Білмеймін қандай қатысы бар, менде өзімнің гипотезаларым бар оған. Менің ойымша мынандай. Адам неге ақшаға жақсы әсер ете алады? Мен байқағаным, ерте жатқан кезде, білесіздер, ерте жатқан кезде адамда мелатонин бөлінеді. Мелатонин бұл адамның несіне, организмнің демалуына бір көмектесе, одан кейін гормон росса дейді, гормон молодости дейді, ол бөлінеді. Адамда регенерация болады, ескінділер кетеді. Бұл маңызды емес. Көп адам осыны айтады, негізі маңызды бұл емес. Маңызды жаңағы терең ұйқы фазасы. Терең ұйқы фазасында ол өте үлкен маңызды, ол бізде REM дейді, Rapid Eye Moving. Көз не қылады? Көп көз қозғалады. Сол кезде біз түс көреміз, сол кезде басқа нәрселер болады. Бұл басқа кезде ДПД деген движение, проработка, движение деген деген жаттығу бар. Ол содан алынған ғой. Бізде неге баяғыда біздің аталарымыз айтады ғой, аталарымыз андай еді, дана еді дейді ғой. Өйткені олар ерте жатады, күн не өсе жоқ қой, ерте жатады, азын ерте тұрады, түнімен проработка жасап шыққан организмі. Бір күні бычыт болды ма, ұрысып қалды ма, азында жақсы болады. Болды. Үлгереді организм. И адам ашуланса, ренжісе, өкпелесе, ұялып қалса, кінәні сезініп қалса, ол кетеді да азында свежий боянады. Бұл өте маңызды нәрсе. Бізде қазір ол жоқ, ұйқы ритм кеткен. И біздің организміміз күнде болған эмоционалды качелелерді қосып үлгермей қалады. Жинала бер, жинала бер, сосын адамдар өте қатты перевозбужденный. Мен өзім өмірімді алатын болсақ. Ал мына жерде ұйықтағаннан кейін сен көзің анда байқасаңыз бар ғой, білмеймін, бір апта деген бар ғой, андай бола бастайсың. Махаббат болып елдер жақсы көріп андайшы бір даналық кешіп кештеп сөйтесің да. Ал байқаймын, кеш айтсам, кеш тұрсам мысалы кішкене уже дергіні болып асығып жүресің да. Бұл осы деп ойлаймын, біріншісі адамға более спокойный болсын, екіншісі неге әсер еткенге байланысты. Қараңыз, міне сенің уақытың көбейеді, сен ерте бастайсың. Бір адам мен 11-де 12-де тұратын кеш таң намазын жоқтайтын да мен. Енді әрине сен жарты күнің, жеті күнің бар. Ал қазір ерте тұрасың. Менде қазір бір бала бар, өткенде маған разбор екен сол жігітші. Гүл сатады екен, гүлмен айналысады. Тура сондай кеш тұрады, примерно аз тұрғанда он екі бірде жұмысқа барды. Сонымен жаңағы флорист алғанмын деп отыр екен. Өзі флорист, өзі біледі, гүл істейтін кәсіпкер ғой. Қазір не күніге 220 сауда бар жасайды, 6 миллион сауда иә, гүл сатады. Сөйтіп қарасам, айттым да давай қаншада ашасың деп, 10-да ашамыз дейді. Айттым қара, ана жақта көп адам жүреді да, мен ойлаймын да қара, азында сенде по-любому бір екі адам гүл алатын кез болады, жұмыста болса. Әбетте беретін болсаң сен 11-ді ақ билеп әкеліп қоясың, барып жіберіп алып келесің біреуді. Сен азында 10 емес 8-де аш, ерте тұр да 8-де аш. Қазір солай істеп жүр, ерте тұрып. Анан плюс 100 мың деген сауда көтерілді ғой. 50 мың деген просто ол ерте ашқан үшін ғана. Қасындағылардың бірі 10-ды ашады, бұл 8-ді ашады, болды. Ана оны то есть ерте тұрғанмен ақшаның қатысы бар ма ананың өмірінде? Е, қатысы бар, бірақ өмірдегі оның реализациялары андай ерте тұрсаң ақша өзінен жаумайды, ондай әңгіме жоқ. Бір белгілі бір ақшаға бағытталған әрекеттер жасай аласың, мүмкіндігің бар болады. Одан кейін тағы байқаған нәрсем, ойлаймыз да мысалы үшін мынадай кешке қарай кездесу, бұл өзімізде жүрді ғой, сұхбаттасып банямызға барып әңгімелесіп, кешкі сұхбаттарды қарасаң, кешкі жұмыстық кездесулер, деловой кездесулердің бәрі бар ғой, өте тәтті, өте маңызды, өте бір андай бір құнарлы болып көрінеді.
Өткенде кешке қарай енді шпрыр шығарып тұрсың, хочешь расслабиться. Тем более ішетін болса, кейбір жігіттерге бәлкім одан да мықты болады. Ұнайды кешкі кездесулер. Өте маңызды болып көрінеді. Бірақ мен отырып анализ жасадым да. Осы уақытқа өмір мәселе еткен нәрселер бар ғой. Мынандай екен. Кешкі кездесулер өте кайфалы болады екен де, бірақ орындалуы нөрге жақын екен. Ол әңгіме оқып кетеді. Бірақ көрмейсіз. Мықты болады, аны істейміз, мұны істейміз, бірақ жүзеге келгенде жүзеге аспайды. Менің өмірімде өткен кездесулер ол әрдайым күндіз болған екен. Мысалы үшін Артем, мәкең біледі ғой, кеш ертерек жатты. Күндіз кездесеміз. И тіпті Артеммен кездескен әңгімені қарасақ та, әшейін қалып кеткен. Ал күндіз кездескен әңгімелерді біз орындағанбыз да. Содан бастап мен айттым, жігіттер ренжімеңдер, мен алтыдан кейін болды. Вообще, кездесік, азында кездесік, алтыда кездесік. Мәкең біз дәкең маған жатын. Дегесе мен әлі болмай жатыр енді. Сондықтан осы не екідесек, адам шынымен де ұйқы, былай қарасаң, ұйқы ақшаға әсер етеді, бірақ ол каскад немен, бірақ шынымен мен өмірімді әсер етті. Сіздерде? Окей. Енді мен мына нәрсеге тоқталғым келіп тұр да. Ұйықтау ең бірінші ерте тұрып, ол ерте жатумен басталады. Дұрыс, мысалы, ол өткенде сіз күшті нәрсе айттыңыз ғой. Ерте тұрудың амалын іздеудің қажеті жоқ, просто ерте жатудың амалын қарастырш, өзің автомат түрде сен ерте тұра бастайсың. И мен осы идея 2019-да ма, 2019-дан бір қатты нести бастадым, анау парктің жанына көшіп бардым ғой, ең бірінші кеп, әдейісі жерде. Өйткені мен ойладым да, менің қазір өзіме көңіл бөлуім, режим көріп, ең бірінші инфраструктураны дайындап алуым керек депші. Үйім жақсы жақын жер, серуен дейтін жер болу керек жаңағыдай. Өйткені қаланың шетінде тұратын бұрын точно серуендеу қиын да мысалы. Жұмысқа қарай асығасың, пробкамен қанша уақытың өте бастайды өмірің несімен. И ең бірінші соның бәрін дайындап алдым. Үйімнің жаңағыдай. И сол күнделікті медитациялардың бәрін дайындап алдым. Таңертең не істейтінін, жаңағы тыныштықта. И сол уақыттан бастап, сенесіз Қуаныш мырза, шүкір сол кезде мен өмірімде ең алғашқанда резкий взрыв бар ғой, сол кезде болды да. Ең бірінші сол кіріскен кезде, бастап кезеңде. И соған мен сол уақыттан бері қатты сенемін. Сол режим таңертең ерте тұру берекесін көбейтеді. Ол дін жағынан болсын өзің сөзсіз, одан кейінгісі сенің эффективностіңді көбейтеді. Өзіңнің көп нәрсені бітіріп тастайсың да. И одан кейінгісі өзіңнің ішкі көңіл күйің жақсы жүруіне қатты әсер етеді екен. Еще оған енді тағы да қасына бағанағы медитацияны қосып қоятын болсаң, тағы да өзіңнің нелер қосатын болсаң, ананың несі күші деген вообще маған қатты ұнайды мысалы. Мысалы, нені алатын болсақ, арықтауды алатын болсақ. Бүйтіп автоматым еске түсетін нәрсе артау үшін осы спорт. Автоматым. Осы спортпен айналысу керек деген. Сенің көзде жүрмейсің бе, жүгірмейсің бе деп айтады. Сен бүйтіп адам болдың. Так, сіз көрсетемін деген жоқсыз енді. Әшейін, мысал берсін айтып отырмын да. Бірақ сәл кішкене бір продвинутый адам біледі, ол тамақсыз спорт көмін түспейді. Аузын тыймасаң. Иә, тамақ болмаса, бірақ мен айтайын сізге, ұйқы болмаса тамақ реттелмейді. Мен өзім байқаймын. Не болғалы бері, Азакен өзінің кейсі бар, жа айтып берді, ерте жатып, несін артығын. Азанда сен кешке қарай ерте жатып, азында ерте тұрсаң бар ғой, біріншіден кешке қарай тамақ жебейсің. Автоматын жеңгемейді. И ауыр зиян тамақ жей тартпайды, мен байқаймын, мысалы газировкаға тартпайды қалған уже. Өйткені сенде, менде мысалы үшін қарасаң, өткенде менде осында жаман режим болған үшін, мен жетіскенге келген жоқ, менде пролактин деген бар гормон. Өте қиын показатель, надо маңызды показательдердің бірі пролактин. Норма 300 болса, мен 700 болған ғой. Инсулин норма 10 болса, мен 37. Мен скоро сахар диабет болуға барып қалдым да, и маған эндокринолог айтты, Қуаныш деді. Мен саған айтайын деді. Еш ешкім өтпейді, ұйқың жөнді деді. Ерте жатып болды. Құрсын бардым, завод еттім, пролактин түсті, инсулин қазір нормал келген шығар. Мен сол үшін келдім да. Мен байқа, енді қара, а сен инсулинің жоғары болатын болса, тәтті тұрады. И мен байқаймын, егер ұйқыңды реттесең, автоматом сенде эмоциялар реттеледі. Потому что сенде не болады жаңағы дыбыты жылады. Автоматом сенде өзің денсаулығың реттеледі. Және де тамақ, артық тамақ, газировка ішкің келмейді. Мен кейін біледі, газировка бәрі мен жаман ішетін. Тәтті жейтін, тәтті жегім келмейді, қазірше. Андай мен, андай болған үшін емес. Папаға отырмын деген емес. Просто тартпайды. Сондықтан да жаңағы дилетанттар спортпен алысып артам деп ойлайды. Более менее білетін адамдар тамақты қосады. Бірақ негізі шын бұл салада кәсіби айналып жүрген бір ұйқыны міндетті түрде қосады да. Бірақ Жазеке, өзіңіздің неңіз тәжірибеңізді ерте тұрып арықтадым деген. Ерте тұрып арықтадым.
Анандай статистика бар ғой, бір күн сапасыз ұйықтаған адам, бір ақ күн, еще жылдар бойы жиналып жүргендер бар ғой, бір ақ күн сапасыз ұйықтаған адам қандағы глюкоза мөлшері 6%-ға түсіп кетеді екен таңертең. Тұрды, уже тәтті керек болған. Уже испанский чизкейк жеу керек болған. Тәтті кофе ішу керек та ояну үшін. Қанша пайызға? 6%. 6%-ға түсіп кетеді. Просто бұның шешімі тәтті жеу емес, бұның шешімі просто ұйқыны реттеу еді. Я бұны басқа жолдармен реттеуге болады. Кейін әлемдік статистикада бір күн сапасыз ұйықтаған адам 20%-ға байып ойланады екен. Жетпейді деген гормон жетпейді, күш жетпейді, ана қанша тырысса да болмай жатады. Болмайды оған. Өйткені табиғи түрде қиын. И 12%-ға көбірек қателеседі екен. Сондықтан анда ұйқы мәселесінде дамып кеткен елдер, Жапония, Еуропа бәрі қатты мән береді ғой. Европейцтер ондай ұйықтайды. Иә, жапондықтар сондай тыныш болады деген сияқты. Америка бар ма ке? Таңертең тұрып кәдімгідей күлт. Таңертең тұру, жүгіру, өзінің жаңағы медитациялар бар. Мен өмірімде қазір соңғы кезде байқап жүрген екі адам бар да, өте жақсы бизнес тұрғысынан күшейіп жатқан, табыс тұрғысынан болсыншы. Бірінші Дархан мырза, анау өзінің режимін қойып алған. Анау өз әлемі, қазір көп адаммен араласқысы да келмейді. Сондай? Мысалы даже ТТБ-ға шақырасың ғой, ойлары өткенде айттыңыз ғой, қандай керек. Жоқ, мен өзімнің комфортым өзімде дейді болды мысалышы. Анау режимін қойып алған. Спортқа барып дейді? Тренировкасы бар, өзінің тренировкасы бар. Спортқа барып дейді? Құлағына жаңа осы ТТБ сұхбаттарды тығып алады, жаңа терең көрдің бойында серуен дейді. Өзінің режим күшті қойылған. Екінші ол құмар. Қазір мен соңғы кезде байқап жүрмін, соңғы жылдары анау өте қатты күшейіп кетті. Қазір табысы да жақсы болды өмір. Сол анау жатып алған. Таңертең ерте тұрады. Ол да сондай болып қалған. Бұрынғыдай кездесе бермейді уже. Уже білемін ғой, бұрын несі бойынша, кемейді несі бойынша. Айтады да, мәке, өз адам егер көп нәрсе негізі өзінде бар екен ғой негізі. Біз соны таппағандықтан сырттан іздей бастаймыз. Сен өзіңдегі іштегі, а оны қалай өзің тыңдай алмайсың, ал не үшін тыңдаймыз, өйткені күшің жетпейді өзіңе. Иә, күні бойы и так аз энергиямен оянасың да, сонымен қайда барады? Біреу бажа таға қаласың, біреу бірдеңе не тобылса, көшеде қысып кетсе, онымен қырылысып кетесің, жұмысқа келіп анамен ұрсасың, и сонымен күніңнің бәрі берекесі кетті да мысалы. Мынау терең ұйқы фазасында бағана шынымен rapid eye movement бар, әр 90 минут сайын 8 минут. Оны қазір психологияда протокол ғой, бөлек алып шықты ғой, көзді қимылдату. Мына кішкентай балаңызды ұйықтап қанда барсаңыз, кейбір байқайсыз, көзі қимылдап жатады. И біздің барлығымыздың көзіміз әр 90 минут сайын ровно 8 минут қимылдайды. 8 минут? Иә, 8 минут қимылдайды, а жан-жаққа. Сол процесте біздің миымыз бүгін маған ауыр болған оқиғаны қорытып тастайды. Бүгін там досыммен ұрысып қалдым, бүгін кешке дейін оған өйтіп істеді бір нәрсе жүрмін, бірақ ертең ойынған дейсің. Е, болмайтын нәрсе үшін ұрысып қалдық деп ше, барып сөйлесе салайын деп. Уже түнде қорытып тастады. Бұл түнде болады, егер терең ұйқы фазасы сізде бар болса, сосын терең ұйқы фазасында жаңағы сохранить деген кнопка бар ғой. Бүгінгі ақпараттың бәрін ұзақ мерзім жадыма анау сақтау деген кнопка басылады терең ұйқы фазасында ғана. И терең ұйқы фазасында жаңа сіз айтқан сияқты май жанады. Кәдімгі май жағып энергияға айналдырады оны. Денеге өзін өзі емдеуге құртуға болатын энергия ғой май. А бірақ терең ұйқы фазасы жоқ болса, ол майды қорытуға күш жетпейді ағзаның. Ағза белок углеводтарды қорыта бастайды энергия ретінде. Сол кезде адам жаңағы бұлшықет кете бастайды, бірақ май көбейе бастайды. Мышца кетеді. Иә, бұлшықет кетеді, бірақ май көбейеді. И не жоқ. Бұл процесс негізі 30 жастан кейін басталады. Кері процесс, майдың көбеюі және бұлшықеттің азаюы. Иә. Сол кезде сіздер ұнамай тұрсыз. 2 жыл болды. Өмір бақи арық адам болған ғой. Қойшы. Өмір бақи ешқашан андай семіріп кету деген менде қауіп болмаған. Қан не жесем де. Иә. И осы кезде мән беру керек жаңағы спорт, дұрыс ұйқы, режим, көп су ішу деген сияқты. Мен солай тек ұйқыны реттеп барып 18 кг аздым. Тек ұйқы. Ол кезде спорт жоқ еді менің өмірімде. Бірақ ұйқыны, спортты ұйқы алып келді да. Таңғы 5-те тұрып алдым. Не істеймін мен енді? Кітап оқыдым 1 сағат. Енді 1 сағаттан артық не істеймін дедім да. Отырдым, күнделігім жаздым, бір 15 минутымды кетті. Шүкіршілігім жаздым, 10 минутым өтті. Әлі 2 сағат бар да жұмысқа дейін. Не істеймін? Балашағын ояту әлі сағат 6:30. Оны бір кезінде далаға шығып едім, бір жігіт көріп қалдым. Өзін өзі келіп амандасып, қалай жағдай бермін, не істеп жүрсің? Жүгіріп жүрмін. Е, мен де жүгіремін, давай кеттік. Бір кезде спорт клубқа кіріп кеттік, иә, беговой клуб пайда болды, жүзетін клуб пайда болды, бәріне қосылып кеттік. Сөйтсем бәрі таңертең жүреді екен олар. Жоқ, анау неден менде бір мысал бар да айтатынмын. Осы Ғазекен тұрғыз Алматы тұрды. Алматы алғаш келе бастаған жылы қателеспесем 2014 жыл. Дар ғой, 15 жылдан екен. Бұрын Правда. Жандосы Правда. Иә. Правда да. Жандосы Правда қолын шеше алып кетті. Айта бер. Жоқ, мәкен микрофон қойды енді. Алтын Орда ұлжанды айта бер. Басқа қала десеңші. Ол тарамсыз. Ол сені бір жар десеңші. Жоқ, шын. Енді фабричаға барамын, Таразға бірдей ғой, Таразға.
Ақсай бірдей ғой. Бұл кісіде кішкене тартқысы келді Ақсайға қарай. Үйте болмады. Басын түсінбеді. Жоқ енді. Енді сондай деп ойлайшы. Микрофон ғой андай. Стандартный неде. Сол кезде байқайтын. Суббота күндері осы сенеге қарасам, суббота күндері қарасам. Қарапайым халықтың кетіп қалса. Әдетте. Сол қарапайым халық дейміз ғой енді. Адамдар тұптан вечерден, вечерлетіп келеді ғой, қасында мен почему. Таңнан соң тезден қарап тұрасың ғой енді. Сол кезде анау вечерден келіп атады, құсып атады, бірнәрсе болып атады, бір. В общем, азанда движение болады, бірақ обычно кіріп атады. Адамдар. Сол мен почему-то ойладым, алматылықтан да екен деген, біз Таразда енді шіле мұндай емес қой енді. Сосын ладно деп мен ауылдан келгенмін тем более ол кезде. Қарадым. Кейін өйтіп бүйтіп жағдайым не болды, жұмысқа жақын болып, біз жаңағы Қонаевада неге көштік. Енді ол Батной район еді. Сол байқаймын, азында елдер шығып жатады наоборот, керісінше. Итін алып шығады, енді басқа типтер енді сондай бір нәрсемен, ана кейбірім жүгіріп жүреді. То есть мен түсінген нәрсем, енді әрине табыс жағынан мынау біздің район, мынаяқтағы Қонаевада район, ол әлдеқайда жоғарырақ. Үйлердің де бағасы, мынаяқтағы үйлер мысалы 30 мыңнан тұрсын, мынаяқтағы үйлер 150 мың, 200 мың тұрады да. Бірақ байқағаным, мыналар азында таң бес терезеден қарайсың, мыналар кіріп бара жатады, іші бап, мыналар шығып бара жатады. Соны түсіндім да мен. Соны байқап ойлап жүрмін. Кейін Америкаға бардық. Америкада Starbucks 5 жарымда ашылады. Дейді ма әке? 5 жарымда Starbucks 5 жарымда ашылады. Сенің тренингің сағат 8-де басталып кетеді уже. 7 жарымда 7-ден бастап не регистрация. Бізде сағат 9-да тренинг жасаса 10-да кешігіп келеді ғой. Оны ерте ме деп ойланып қаласың ғой. Мен сол мен енді Американы байқағам енді и одан кейін барып Америка енді өз алдына бөлек мен Қытайды көрмегенмін, шын Японияға барған жоқпын. Бірақ Барселонаға барсаң, Барселона ең бай қала да, Испаниядағы. Турасында азында тұрады. Бір күні мототорға бардық қой, Азаки барыңыз е? Азаки бар, Дархан үшіміз неге Европаға бардық. Евротурға бардық, сөйтіп Оскар деген бар, жаңа Испаниясы. Мұсылман өзі, әйелі мұсылман, өзі мұсылман сондай. Андай қызық еді Оскар. Тип өзі испаниясы, бірақ мұсылман да. Ішпейді, не қылмайды, сөйтіп біздің гид болып жүр. Сосын неде кешке қарай тамақ іштік. Британский ресторанда, Италияда Вальгардена деген жерде қалдық та. Сосын түнде бұлар бізді day off дейді, ана демалыс күні болды та, бұлар бәрі қыдырып жүрді. Ба негізі фурамен жүреді бір машина, фурада запасный мотоцикл жүреді та. Бұзылып қалса деп ше. Сөйтті де ол мотоциклды шығарып, екі группаға бөлініп, бәрі жүрді та. Кешке қарай мотоциклды же запасный мотоциклды фураға кіргізу керек болды. Енді кіргізу керек та. Сосын Оскар не қылды? Түнде енді ұйқымыз келіп тұр. Помните, не шықты қой, білет, мен қазір не қылам, мотоцикл кірсем дейді. Көмек сұрап тұрған жоқ, әшек кірсем дейді. Е, Оскар жатса, осы азында барасың ғой, істейсің ғой деймін ғой. Етақ азында тұрамыз. Ма білет Оскар. Жоқ, қуаныш дейді. Мен азында азын асыққым келмейді дейді. Азын тұрған ғой дейді, завтра ішкім келеді дейді. Просто тұрып, әдемі жердеміз енді. Просто асықпай завтра ішіп, асықпай жиналып шыққым келеді дейді. Ал не болса десем, азынан итеріп істеу үшін асығып кетесің дейді. Уақытың кетіп қалады анау. Ойында тұрады. Қанын уақытын дейді, кайфын дейді. Оған құртқым келмейді дейді. Лучше қазір кадр істелді. Ішімен 15 минут жұмыс. Бірақ азындағы сенің бүкіл неңді құртады да, не факт қуатып алу мүмкін көп қой, варианттар енді мотоциклді кіргізу оңай емес қой. То есть сол кезде түсіндім да, азандағы таңғы кайфты бұлар бұзбайды ана кімдер ғой, анау неде бар ғой, утр вечер ондай не деген әңгіме сонда шыққан ғой, түнде ұйықтасаң ерте азында нормально болып шығасың, қазір ондай емес та, бәрі сондай болған. Бірақ аналар американецтер андай, азанға уақытың бар ғой, ішімен өзіне бір ана бар ғой, таңғы асыңды өзің іш, түскіннің досыңмен бөл, кешке қарай жауға бер деген ше, азанда бар ғой, таңғы ритуалдарына бар ғой, жаман қатты мен береді, ешкім жоғалтпайды, өздері жүреді. Ана бізде азында тұрып почетпен қалай деп отырасың, европейцер байқаңыз ба, жеке жеке мәке ішің бүлісіп азында, ана кейде болады, жақсы болып үшеуміз ғана отырамыз, кофесін алып алады. Ана кім бізер айтқанда жігіттің аты шалдың аты, вот үш төрт мұсылмандар отырамыз, аналар жеке жеке кофесін ішіп ойланады, бізде де айқайлап шулап түсінбейді. Өйткені шынымен бар таңдағы кайф ол қайталанбайды ау асындағы ше, ана ол уақыт өзінде болу керек та. Жаңағы неден байланы содан шықтым әке, в общем алматыда мен соны көрдім, американецтерді көрдім, испанецтерді көрдім европада. В общем дамыған елдер азын тұрады. Мен қытайды білмеймін әкесі, қытайдың маманысыз ғой, қытай қалай? Қытай олар енді қатты ләззат алады деп айта алмаймын, жұмысқа жүгіреді. Азанда ма? Олар еңбек кәдімгідей қарасын жыбыр басталады, тез тез ерте тұрады несі бойынша, сонымен ұрады олар. Ақшадан бөлек мен бір андай өзімді түсіндім, мендегі ең үлкен проблема үнемі кешігіп жүретін. Әкеңдер біледі, адамдар өзім кешіккенімді ұнатпаймын,
ашуланам, мисалы біреу айтса, наоборот ашуланып, жәнеңде бір ерігесіп, сондай бір принцип болатын да. Мен ерте тұрып бастағалы бері бұл процесс менен жойылып кетті. Автоматом кетіп қалады? Автоматом. Я, жоқ, вообще кешікпеймін, напрягаться етпеймін, ашуланбаймын, и қателік жібермеймін. Ал ашуланғаннан кейін жа эмоцияға бөліп, кейде артық сөйлеп қоясың. Кейде ашуланып жүрсің, жақын адамдарыңды ренжітіп аласың жа. И тағы бір нәрсе байқағаным, жа кешігіп жүруден кейін ол бір әдет болып қалады екен. Үйреніп қаласың. Сен мысалы мәкеңдер біреу айтады, құмартты іштеймін де, сендер өздерің кінәлісіңдер деген сияқты. Өзің проблемаңды түсінбейсің де? Ертең келіп қойып жатқан нәрсе. Ертең келген сендер ғой. Не болып тұр, 15 минут, 20 минут кешіктім ғой деген сияқты. Анау бір қателік ретінде саналмайды да мида. А уже қазір уже ерте тұрғаннан кейін түсіне бастадым да уже. Адамдар не үшін ренжиді деген. Екінші нәрсе, таңдағы бір тұрып, ерте тұрудан кейін көпшіліктен қашып бастайды екен. Мысалы мен қазір көп жағдайда баняға ең жақсы көретінім жалғыз барғым келеді. Көп адаммен барғым келмейді. Барым, мен кейде бір, бірақ көп жағдайда бір қатты теппейді қазір мен ол. Даже мысалы балаларға да айтамын, бір 3-4 адам болмаса, көп адам болып барғым келмейді. Мен де солай. Бір-екі адам барғым келеді. Бір-екі адам, бір адамды алып, мәкеңді алып, сізді алып, қана барғым келеді, сөйлескім келеді, кайфовать еткім келеді және мен процедураларымды алғым келеді де, сондай бір эмоциям. Маған ана таңертең серуендеп жүрген кезде Инстаграмда деген таныс балалар бар. Таңертең неше шығасың, бірге шығайық дейді де, айтып шығып келмейді мен деймін де. Өйткені таңертең ойланғым келеді мен ана өзім ойланған кезде бір күшті болады деймін да қазір екеуміз сөйлесеміз бос әңгіме кетеді одан қайта таңғы асқа сол жүріп келейін не істеп өзіме келіп алайын содан кейін таңғы асқа кездесейік сөйлессек болады деймін да ал былай анау таң серуен өзім жүрейінші деймін да ренжімесең деп менде вот сондай көбінесе себебі жүрген кезде анау ойланасың ең қызығы сол таңғы серуендерде сұрақ жібересің жауап келеді ғой точно қанша рет байқадым бар ғой бірнеше вариант тұрады қайсысын таңдайтынын білмей тұрасың жүріп келемін жауап келеді арасынан өзі ше алдын ала жіберемін сигнал мысалы мына вопрос бар деп анан жауабын тауып келесің ғой вот осы жағына қатты риза болғаным ше серуендеудің не істеудің ең қызығы ең қымбат нәрсенің бәрі ең арзан нәрсең ғой негізі ой бұл страшно су таңертең жүру ешқандай ақша керек жоқ қой негізі ше баяғыда шөліп қол ашқым келеді қазір аласың да су ішесің анау ана бізде машинада ана неткен не қойдым да кетіп бара жаттық таразға барып келдім ғой сонымен доктор пепперді жақсы көремін соны алдым сосын бізде бардачокта сулар тұрады сосын ана доктор пеппер ішемін деп бардым да ішкім келіп тұр ғой қолым автоматым бар ғой иә өзім автомат болғанда білемін ғой су бар екенін алып су ішіп көрейінші дедім да бірген суға қалып қалды ана ішкім келмей қалды ана ше шынымен де бар ғой ең пайдалы нәрселер ең арзан нәрселер ғой почти тегінге жақын ғой вообще керегі жоқ бар ғой жаңағы неге айтпақшы дархан айтады менде соны не қылып өзім болғым келеді дейді менде қазір байқаймын айту ұяласың ғой біртүрлі ғой енді өзім болғым келеді деген сияқты қазір енді айтып шығып жатыр ғой оказывается бәріміз сондаймыз екен ғой мысалы үшін менде бар ғой неге айтпайсыздар менде баняда шынымен баняға бар ғой көп адам барғым келмейді бар ғой мен қасымда кейде оразбек бар көмекшім ана мықты не қылады тәкең бар мен үш ақ адам барамын ғой тізбен даже барғым келмейді потому что баняда олай емес та назакеден барғым келмейді вот үшеуі шынымен баняда барып әңгімелесесің мықты суын ішесің не қыласың ал кейде жүрген кезде де екі адам болып барғым келеді да сондай болып қалды менде шынымен де ұйқыған бар ғой анау сол ұйқыдан екен ғой сонда иә оказывается мен ойлайтынмын мен психологқа барып дамжумын ба десем ұйқыдан бері ұйқыдан бері екен ғой жоқ мысалы енді сізді енді соңғы кезде көріп жүрміз ғой сізден 7-8 жылдан бері танимын ғой соңғы кездегі мысалы қуаныш мырзаның несі өзгерісі бәрі байқалады ғой психологияның рөлі бар бірақ мынау соңғы оянып жүргеніңіз енді біз бүйтіп ойлайтынбыз бұрын қуаныш мырза егер 10 күннен асса бәріміз сак қоятынбыз ерте тұру бойынша ше қуаныш мырза тұрдым дейді ғой жаңа ше жұмысшылардың арасында қанша күн тұрады сөйтеміз қазір уже қоймен жақсы болып қалды уже таң қалып жатырмыз да қалай осы екі айдан бері қалай жүріп отыр ол кісі өткенде сақ қойыпты думан ұтады екен всегда неге думан ең аз үш күн қояды екен да ұтады всегда үш ақ маржан хан бес күн там братес дәкең байғұс ниеті бар бір апта қойды ұтылып қалды всегда бұлар ше бақсыға сенеді ғой сол бір күні келіп ана азанда тұрамын ғой шығамын екінші күні ма үшінші күні ма сонда тұрамын азанасам сайын ол кезде сайын бірге жұмыс істейміз сайын қайдасың не деймін анау азанда тоғызда алты бір адам тұра алсыншы әлі жұмыс бастаған жоқ қарасып жатыр сегізде оянып алған ғой енді сөйтіп ше сөйтіп айтады да енді адам қайсың ғой е қуаныш братан дейді не болды е оянған екі ақ күн болды тұра тұршы давай братанмен сөйлесейік дейді ғой сол сияқты бар ғой шынымен де режимді не бірақ бұл жерде вот енді сұрақ вот режимді қалай жөндеуге болады әркімнің тәжірибесімен айтса шынымен де бұл мықтысын айттық маңыздығын түсіндік иә маңызды екенін егерде тәке мен не сездің өзің тәжірибеңде режимға қатысты екі ақ нәрсені түсіндім кешкі уақытта мүмкіндігінше бір 6-7-ден кейін тамақ жемеу майлы тамақ жемеу екіншісі және ертерек жату кино бірдеме болатын болса
сол кешкісін іздемеймін, мүмкіндігінше таңғы уақытта жаңағы соны іздесем, әйтпесе бір кино көремін, бір сериал көремін деймін, болды ғой. Бір аштың сағат түнгі екі әлі көріп отырасың, ана мен бір кино көрсем до конца бітіретін сондай бір жаман әдетім бар. Вот осы нәрсе мендегі үйренген пока. И кешкісін көп жағдайда кейде болады, кешкісінде бір серуен жасап жүремін. Егер ағзам шаршамай тұрса, ана бір дополнительный энергия керек, жүріп келгеннен кейін шаршаймын. Тоқтап қалмаймын. Супер. Ағамсыз. Менде өзім режимді басында егер маған нәрсені түсіндім де, сен таңның толыққанды қадірін түсіну үшін, бүкіл кайфын түсіну үшін біраз уақыт сезгеннен кейін, одан кейін уже өзің ерте тұрғың келе береді да. Вот соны сезбегенше өте қиын екен. Менде андай кез болды бір уақыттар. Бәрін, короче, ештеңеге қарамаймын. Толық жұмысқа берілем, ұйқысы да құрсын, питаниесі да құрсын. Сондай бір кезең болды. Ойладым қазір, өткен мынаны реттемесем, қазір жұмысымды реттеуім керек, ақшамды істеуім керек дедім де, толыққанды алған кеттім жаңағы. Қалай жегім келеді, қарамаймын жаңа несіменші. Даже анау балаларға көңіл бөлетін уақытта да азайып тастаған кездер болды мысалы. Өткен қазір менің главный приоритетім қазір жұмысымды қоюым керек аяққа деген сияқты ша. Бірақ сол нәрсенің қатты несін берді деп айта алмаймын. Нәтиже берді. Иә, нәтиже берді ол. Сен иллюзияңда сен солай болып көрінеді қазір. Жұмысқа қатты көңіл бөлсең, қазір қатты болып кетеді, нәтиже болады деген сияқты ша. Бірақ ең қызығы, сен біраз уақыттан кейін шаршай бастайсың. Біраз уақыттан кейін режимің не істеген сайын уже ауыр шаңдық сезе бастайсың, ашуланшақ бола бастайсың, жұмыста бәрін қара бастадым, сонда болып кетті да. А кейін-кейіннен уже серуенді жолға қойып, и мен түсіндім мысалы, менің өзімнің күнделікті бір энергиям бар, шаршасам жақсы ұйықтайды екенмін ертерекші. Сол үшін мысалы мен күніне 10 мыңнан көп шақ жүріп тастауға тырысамын. Сол кезде шаршаймын ана энергияңды сезіп, адам шаршағанда тез ұйықтайды екен да. Ал егер кішкене дұрыс емес энергия жиналып қалатын болса, кино көру басылады менде. Телефон шұқылаймын. Ананы не істеймін. Сондықтан дақан зорам анау жүріп серуендеп кейде болады несіменен. Сол маған көмектеседі. И одан кейінгісі таңертең не үшін тұру керек деген менде андай болады кейде. Миым қасарысып жатады ғой. Сол кезде YouTube-та күшті видеолар бар ша, ерте тұрудың маңызы жайлы. Ағылшынша, орысша. Аналарды көремін ғой. Мотивация 2-3 күн әдемі жетеді анау. Анан қарап-қарап не істеп жүремін де, сонымен бірге оянып аламын, бір режим қойып алғаннан кейін жеңіл болып кетеді. Маған сол көмектеседі негізі таңертең тұруға көмектесетіндер. Азаке? Маман ретінде, ғалым ретінде. Бізде ұйқыға қатысты мен всегда айтамын ғой адамдар, ерте оянамаймын дейді ғой, мен қаншада ұйықтайсыз деймін ғой. Қаншада ұйықтайсың, бәрібір мынау бір критический бір уақыт бар, соны ұйықтау керек та. Ерте ояну проблема емес сияқты ешкімге. Әсіресе ана аудиторияда ханымдар болса сұраймын ғой, ертең таңғы 4-те Парижге ұшасың десе ұйықтап қалуы мүмкін ба деймін ғой, ұйықтамаймын дейді да, ешкім ұйықтамайды. Сондықтан ерте жату. Ұйықтап қалуы мүмкін, Америкаға кеш қалған ғой. Америкаға кеш қалған. Ерте жату проблема сияқты. Бірінші ерте жатуды реттеу керек сияқты. Ерте жата алу үшін бізге кедергі келтіретін базовый 4-ақ нәрсе бар. Біріншісі кофеин. Ұйықтардан 8 сағат бұрын кофеин тоқтатса жақсы болады, өйткені қанымызда 8 сағат айналады ол. Енді ол ұйықтап қалуымыз мүмкін, түнгі 10-да да кофе ішіп ұйықтай аламыз, бірақ терең ұйқы фазасын түсе алмайды ағза. Ұйықтап жатсыз, бірақ жеңіл ұйқы фазасы, rapid eye movement, ояу ұйқы фазасы, потом тереңге түсе алмайды, қайтып жоғары кетіп қалады. И сөйтіп айнала береді. Бірінші кофеин, екіншісі жаңағы кешкі тамақ, сіз айтқан сияқты ұйықтардан 3-4 сағат бұрын тоқтаса күшті болады. Инсулин. Иә, инсулин бөлінеді, не бөлінеді, ол жерде процесс жұмыс істейді, түні бойы асқортатын болады. Асқазан не ғой, бірінші приоритеттегі ағза ғой. Үшіншісі ол не, су, судың өзін жатардан 90 минут бұрын тоқтату керек. Төртіншісі қазіргі кішкене проблема, сотка. Мына экранда лед сәуле көзіме түскен кезде менде кортизол бөлінеді, күнде бөлінеді, ойлайды. Енді кортизол бөлінген кезде ол мелатонин жойып тастайды. Все. Сондықтан адамдар түнгі 10-да шейін бір қарай салайын дейді, түнгі 2 болады. А мен неге ұйықтай алмай тұрмын дейді. Потом сотысын қойса да ұйықтай алмай жатады да. Өйткені ағза кортизолға толып тұр. А кортизол оятады сені. Сен болды, сен күшті жұмыс істейсің деген сияқты. И таңертең маңыздылығы мынада, жаңа сіз айтқан сияқты, бір ләззатын көріп алсаң уже шыға алмайсың одан. Жалғыз өзің отырып бір жарты сағат отыру ол бөлек әңгіме. Сен жаңағы бала шағаң мазаламайды, келешек бір нәрсе сұрамайды, таңғы асқа кету керек емес, немесе срочно асығып капробка қалып қоймаймын деген әңгіме. Плюс а мына Джо Диспенза қазір нелер зәрдәлдеп жатыр ғой, жаңағы Эндрю Хюберманның нелеріндегі айтылады. Таңертең ояна салған кезде алғашқы 30-40 минутта бізде альфа state of mind деген, жаңағы миымыздың альфа состояниесі, альфа жағдай. И ол кезде біздің миымыз қатты істейді екен, страшно қатты істейді. И сол альфа жағдайда бізде окно нейропластичности ашық. Окно нейропластичности деген қайтадан жаңа сенімдер жазу ғой өзіңе. Мен қолымнан келеді, мен жұмыс деген сияқты анау ескі сол кезде окно ашық. Сіз таңертең нені айтасыз, сіз соған сеніп қаласыз. Енді сенгеннен кейін сіз оны істейсіз да. Вот сол ашық и көбіне сол таңертең аффирмация айтыл дейді, сол таңертең жаңағы жаттығу жаса дейді, таңертең кітап оқы дейді. Өйткені біріншіден альфа состояниесін сіздің миыңыз қатты жұмыс істеп тұр, екіншіден окно нейропластичности ашық. И енді кітапта жаңағы сенің қолыңнан келмейді деген әңгіме айтпайды ешкім.
сен қолыңнан келетін етеді дейді, сіз ана перезапись жасағанда уже сене бастайсың. Плюс одан кейін жаңағыдай әдеттер қосыла бастайды. Спорт қосыла бастайды, серуен қосыла бастайды, анау қосыла, уақыт бар өйткені. Сол үшін бұл өте маңызды. А өзіңді қалай мотивировать ету керек, чтобы таңертең тұрып, мысалы, айтып отырмын, әлі сезбеген адамдар бар да онша. Мысалы, мен екі жақта да көрдім да. Ананда кәпін көрдім, одан кейін мынанда жаңағыдай түнде балалар ұйықтаған екен жұмыс уақыты күшейеді деген жаңа несі бар, оны да көрдім. И мен ананы сағынамын да, екеуін салыстырып көргеннен кейін қайсысы жақсы екенін көресің ғой. И мынаған кетесің да. Адамдарды қайта бастап кезеңде бір миды алдап бір деген істейтін нәрсе бар ма? Үш апта ортада болу керек пе? Ешқандай несі істеп көру керек сияқты. Үш апта ешқандай істеймін болды, мен істеймін. Бәрібір бізде жарты сағат немесе 40 минут спортпен айналысқан адамның денесінде эндорфин бөлінеді. Эндорфин кәдімгі наркотик ол. Бақыт гормоны плюс наркотик ол. Анау денеңді бүйтіп ұра берсең, біраздан кейін мына жерде әдемі ләззат ала бастайды. Неге? Өйткені эндорфин бөлінеді, обезболивающий ғой. Обезболивает етіп жатыр да мына жерде. Все, ол бақыт гормоны, кәдімгі наркотик сияқты. Любой спорттан денеңіз сәл қиналғанда 40 минутта 30 минутта уже сізде эндорфин бөлінеді. Сол сүзгенде қосымша энергия береді. Анадай. И оны бір сезіп алған адам болды. Дәмін көрсе болды. Таңертең бір 3 апта сөйтіп істеп көру керек сияқты. Мен енді 90 не болды, пока енді 65, 60-қа жақындап қалды, 55 күндік азында тұрған не бойынша? Свежі ғой мен немен. Өсегім свежі дегендей. Өсегім свежі деп. Ана кім? Мен байқаған анасынандай болды да, менде шынымен де мен қанша енді өзің айтқанмен енді түсінуіңіз басқа ғой. Мен ерте тұрудағы маңызы, көп адамдар қазір түсінемін, ерте тұрғандағы маңыздысы ол емес, ерте жатуды бай дегенмен де сенде андай не бар да, ассоциативный ряд деген бар да. Сенде мысалы үшін мынандай айтсақ қазір ше, қандай жігіттің ырысы артты десе қандай дейді? Ерте тұрған дейді, көрдің ба? То есть автоматом кешегі әңгімелестік қой, мышление туралышы. Анау сенде мысль, қара, сөз ерте тұрған еркектің ырысы артты деген бол, ерте тұру болғаннан кейін сөз. Сенің ойыңның сөзің, ой ерте тұру маңыздылығы тұрсын. Ерте жатқан еркектің деген сөз жоқ қой, мақал жоқ ондай. Біз ерте жатсаң, как будто өмірің қызығып бара жатқан сияқты болып тұрады, сондай бір не бар да. Иә, сен ана сөзіңде мәселе бар да, сенші. И ойыңда сен қанша жерден айтқанымен де, мен бір подкаст көріп, ерте жатып ана көрген жоқпын, бар шығармын, көрген жоқпын. Ол өйтіп уақыт алады ғой бәрібір ше. Өйткені сенің сөзіңде осындай мағына болып тұр. Мен соны түсіндім да, мен по-любому оказывается, мен біліп тұрмын, түсініп тұрмын, бірақ менің ішімдегі мышление, мысль соған алып барады. Мен анау как будто өзіңе қарсы шығып жатқан сияқты істеп отырсың да, то есть сен неағыңда андай түсініп тұрсың, что ерте жатқан дұрыс, бірақ ішіңде ерте тұрған дұрыс екенін түсінесің ба? Шизофрения деп қиналып қаласың да. И соған қатты уақыт болды, не болды шы, маған проблема болды шы. Оны жай түсінген, оны прямо көп ғылып зерттеулер оқыдым. Оны өзімді кәдімгідей, мәкен жаңа миым қарсыласады дегендей, мен өз-өзімді көндірдім ғой. Бірінші очередь, сіздің ұстазыңыз Белфорд айтпақшы, бірінші өзің сат дегендей, осы менің ұстазым Гранд Кардонды айтқандай, андай өзіңе бірінші ана көндіру керексің да, что сенде ерте тұру емес маңызды, ерте жату. Мен до того көндірген сондай шығар, мен қазір вообще будильник қоймаймын, білесіз ба? Вообще будильник қоймаймын мен. Басқа біреумен кетіп кетті, жоқ. Неге? Мен по-любому ерте тұрамын да, мен анау кешігіп қалдым, невероятность жоқ та ерте шығар, по-любому ше. Анау неден танымыз қоямыз енді, ол шілі жоқ, оны сенім жоқ. Былай жалпы одан кейін ұйықтасам қоймаймын будильник ше. Неге? Өйткені сен ішімен 9 жамды жатсаң, сенде железный бетон іште тұрасың сен бәрібір. Ананы енді күшеттің сол шығар, шынымен осы уақытқа дейін ерте тұру ғана бізде программада бар да, ерте жату деген жоқ қой. Ең жаманы сен ерте тұрмаған үшін өзің кінәлай бересің да. Менде сондай болатын. Ерте жатпаған үшін кінәлай бересің ба? Тұрсам да, бірақ тұра алмайсың, жаңағыдай бір күн екі күн тұрасың, одан кейін өзіңді кінәлау басталып кетеді да, и ерте тұрғанда забить етіп аласың, ренжіп қаласың мысалы. Өзіңді өкпелеп, сонымен құрып қойсаңшы, мен кім екен деген ой келеді да. А мына жерде күшті нәрсе айтып отырсыз. Анау басқаша уже клинический психолог ерте тұрған еркектің сөз дәрежесінде сеніп қалып қойған. Конечно, жатқан еркек. Жоқ, ерте жатқан еркек деген вообще әңгіме, бір мақал жоқ қой. Ерте жату туралы. Бір мақал шығар. Бір ғана хадис бар. Бір ғана айтып жіберші, маған қитқы жібере салсын. Бар мақал шығар вообще де. Автор Башымбай. Ха, сол болмай ақ. Келе көрек ол. Жоқ, мысалы үшін элементарда. Ерте де айдам. Хадис пайғамбарымыз сүннетті, құптан намазын ұйықтаған. Мынау сүннет өтпейді, сен ана мышление деген түсінесің ба? Андай неде, ана фильтр тұр, ерте тұрған еркек деген сияқты әңгіме бар. Мынау өтпей қалады вообще. Ана өткенде жазып жатсам, и так хадис бар ғой деп база жоқ, бар да сен бірақ амал жасап жатқан жоқсың сен оны ше.
шынымен де ана ерте маған ең ұзақ ең үлкен уақыт осыны өз өзіме көндіру болды. Түсінгеннен кейін көрдім, одан кино басталды. Не үшін ерте ұйықтай алмайтынымды мен кейін түсіндім. Өйткені кішкентай кезімде сондай бір енді папам не болды? Ол кезде фермер ғой, немен ауыл шаруашылығымен айналысты. Ол кісі жаңағы не болатын кезде периодта жаңағы егін пассивный дейді ғой, сол кезде болған кезде сәл енді фестивальге ашық болатын периодтар болатын еді. Сонда неге сонда бір. Бірақ сол период ұзақ болып кетті. Кейін кезде папам ұйықтауы қиын болатын еді. Енді сол кісі сондай творческий деметін келген ашылады, шабыт ашылады. Сосын барып енді бір екі рет болғаннан кейін неғылғаннан кейін ба енді уайымдайсың ба, баласың ғой енді сені көтеріп может қатты не емес, сол бір 8 ай ма болды сол период, сол периодта мен қатты ұспағам. Мамама айтсам, папам зато қазір мықты ұйықтайды дейді ғой. Барып папам ұйықтататын менің жұмысым еді, үйдің үлкенімін ғой. Содан уақыттан бастап менде бір бірінші рет менде кейін байқадым да ұйықтамаймын, себебі қалып кететін. Бұны ешкім мойындамайды, бірақ мен өзім былай түсіндіретінмін, қазір ерте жатсам бір қызық нәрседен құр қалатын сияқты болып тұрдым менде. Сондай сезім болады менде. Ол кейін қарасам қызық нәрсе не ол сөйлеп басталған екен, енді қатты маңызды емес, просто түсінсе жеткізеді. Паралық жасап қажет жоқ қой, бірақ соны түсіну керек та қай жерде жатқан неші. Соны бұрбаламен жоқ лига чемпионатының финалы деп айтып аламын. Еще турцияма Қазақстан 2 сағат уақыт бар, біздің 5 сағат уақыт ойнайды. Қазір жақсы болды, баяғыда 11-де ойнайтын, разница жетті болса, онда бізде матч басталады. 5 сағат матчын деп көресің, анау дейсің, как будто бір қызық нәрсе кешке қарай болу керек сияқты. Потому что ол кезде қызық нәрсе емес, бірақ бір значимый событие болады. Сонда оказывается, бұл бір менде ең біріншісі. Бұл бірақ бұл қараңыз, бұл маңыздысы деп айта алмаймын. Бұл бір отправным нан түсіндім де мен қызық нәрседен құр қалып жатқан жоқпын. Баяғыдағы нәрсе үшін болған ол. Мен уже өстім, папам Құдайға шүкір, баяғыдан бері уже 20 жыл намаз оқиды, ол вообще қатысы жоқ ол темаға. Бітті. Мен сұрақ туып отыр. Сіздерде жалпы ата-аналарыңыз ерте жатқан ба? Папам сізде сондай болған. Мәкеңдер үйде қалай еді бұрын? Мен есімде жүрген. Бізде ерте жату деген андай. Енді мектеп кезінде өзіміз не істейтін едік қандай? Ерте жату деген ан. Қазір кішкене енді жас келген сайын адам ерте жатып, ерте тұратын. Мен ерте тұратын, мен жақын білмеймін мен. Енді папам ұйықтаған көрмегенмін. Бізде мысалы мен әкем қоғамдық көлік айдап жүрді, соны істеп жүрді, түнде кеш келетін. Түн 12-лерде келетін, күтіп отыратынбыз. Жаңағыдай білеміз, әкеміз келген кезде әйтеуір. Мен мәңгі сонда болып қалуы мүмкін де, мына қара әбсәтінде ол фестиваль болып шығады емес, мынандай болып қалуы мүмкін. Үйреніп қалғансың кешке қарай, кешке қарай қызық нәрсе болады деген сезім ғой балаға қалып кетеді. Әкең келген кезде әйтеуір бірдеңе сок алып келеді, бірдеңе алып келеді, жаңағыдай сол кезде есімде мысалы кеш келетін. Да, жақсы, шынымен де. То есть мен соны түсіндім де, оказывается біріншісі менде сол екен, бұл сезім жағынан. Өйткені мынандай бір сезім болғанша қызық нәрседен құр қалатын сияқты болғаннан кейін ана қызықты өзің істеп аласың, бүкіл мықты нәрселермен күнге алып қоясың да. Зачем саған ол? Помнишь, жаңа айттым ғой, сөз. Иә, сөздер жесің. И сенде жаңағы сөздің түбір ойы, сосын барып и естественным образом осы мына значимый бір қызықты нәрсе движуха. Папаң фестивальдің движуха болды ғой. Движуханың бәрін автоматом сен кешке қарай қоясың да. Хотя вообще қатысы жоқ одан ше. Бірінші не болды? Қалған осыдан кейін бар ғой, бітті. Одан кейін енді жаңағы жоспар деген байланысты. Мен ойландым да, не ол? Өткенде несі подкаст болып көп адам қадірді түсінбеді. Өткенде подкаст маңызды подкаст неге осының алдында 52-ші подкаст. Қара, мен мынаны түсіндім де, жоспарлау деген не ол? Ойландым мен бұны. Не ол жоспарлау? Қарасың не? Бірақ мынау білесіз ба? Болашаққа байланысты қабылданған шешім жоспар. Егер шешім қабылданбаса жоспар орындалмайды. Мен сағат 9 ұйықтаймын деп шешім қабылдадың ғой, болды, ол орындалады. Шешім қабылдансын. Ай, шешім қабылдама жасып қойған нәрсе болатын болса, ол әшейін не болады да, андай. Ол қағазда тұр, ол бір өз өмірін сүре береді. Мынау маған жаман өтті мынау. Мынау қазір кейінгі потенциал бар ма әке бар? Екіншісі шығады. Мынау кісі екіншісі шығады. Келесі подкаст келетін сияқты ғой. Жоқ, ана американың подкасты көрген бұл кісі. Американың подкасты андай көреді ғой, өтіп кетсе бар ғой. Вау деп эмоция береді. Сол көріп тұр ғой анау нелер. Мен оны жоспарлау эксперті деп айтамын ғой өзімше, бірақ мына сөзді мен айтып тұрмын. Мені шығып тұр ал дейсің ба? Жоқ, шынымен егер байқаймын да, егер менде шешім қабылдамаса жоспарламаймын оны мен. Өйткені ол мен соны бір мысал берейін. Менде қазір бір сағаттық не болды ғой, разборлар болды ғой. Егер де мен бүйтемін, анау мынандай болып көрдім да, уақыт белгілеймін. Өзім сөйлесем, потому что аз көп емес қой адамша. Өзім істеймін. Мен егер анау адамнан пока все добро алмайынша мен неге қоймаймын да графикке. Или графикке қоймай анаған уақыт етпеймін.
екен біреу. То есть шешім қабылдану керек, ол өзгермейді ол шешім. Кешіксек алдын айтыламыз, бірақ өзгермейді болды. Егер ол инициативность болса, не жоқ, ол не болады. А мен баяғыда көреміз, ертең азында хабарласасың ғой. Мен бір жігіт жазып жүр. Маған кездесе алмай жүргенде уже бір екі ай болды. Келесіп та хабарласасың ба? Болды ол, маке. Ол хабарласты да. Шешім қабылданбаған, потому что отырып кеше менде не болды да, Иванмен бірге бір мықты диагностический карта істеп отырмыз да. Сонда мына мәселен қарастырайық деді, кейін қойып қояйық, кейін ойланайық дедім. Иван дедім, давай так. Лучше қазір бізде бір 15 минутымыз кетеді, бірақ қазір шешіп тастайық мынаны. Шешімді қазір қабылдайық. Қате болса да қазір қабылдайық шешімдіше. Ана бізде көп анау ең ненің пландаудың несі көреміз деген сөз. Көп қазір көрсей. Шынымен де лучше қабылданған мысалы жағдайда мына гарантированный шешім бар да, жоқ деген жауап. Егер сен сомнение болса, маке істемей қой болды. Сен сомнительный нәрсе істегеннен гөрі сомнение болып тұрсың ба, болды, жоқ, лучше жоқ болды. А бізде пока осы әңгіме кетіп қалады, ашыла береді, бірақ осы нәрсе түсіндім де, жоспарлы болды, сағат 9-да ұйықтаймын, болды, ұйықтаймын, болды. Бүкіл әңгіме соған бағыттаған, әйеліме айтып қоямын ұйықтаймын деп, уже бәрі жүйеленген, істелген болды өзім. Анау уже өзің ұйықтамасаң, өзің бір түрлі болып жүрсің, өзіңнің шешіміңе өзің қарсы болып шығасың. Бізде көп адам өкінішке орай жоспарды шешім қабылдамайды дейді. Ол просто қай уақытта не жасалатынын шешім қабылдап қой, бір тізіп қойсаң әдемі. А по ходу пьесы мынау мысалы үшін проблема білесің ба? 9 бен 11-дің арасы жұмыс деген бар ғой, болды, өтірік ол. Мынандай жоспар болмайды. Ешқандай шешім жоқ мынерде. Жаз прогревін жазамын деп жазып қой. Болса финал бухгалтермен кездесемін де, созвон 11 созвон көремін де. Андай бізде қазір не бар, осы неге байланысты? Курс жасаймыз ғой, сол кезде бізде нелер бар да. ПМР-дің жаттығы бар, прогрессивно мышцы релаксация, расслабление жасау керек та. Мен үлгермей жатырмын дейді, конечно, сенде шешім қабылданбаған ғой. Жазып болса 11-де, міне 10-да істеймін, 9-да істеймін деп шешім жазып қой, болды, сен байқа, екінші түбі дедесің, төртінің ішінде по-любому оны уақытында істейсің де. 15-ақ минут емес пе? Иә. Ол істемей жатырмын дейді, потому что посадочный принцип қарайды да. Менде де намаз оқымаған уақыт жоқ еді, оқуға шықтай қарасаң негізі ана итак бәрі болса 20 минут шығар, инстаграмда тик токта құртасың ғой мысалы ше, уақыт жоқ деп ойлайсың жаңаы, как будто араға бір көп уақыт кететін сияқты сезім береді. Мен ойлаймын базовы біздің ата аналар ерте ұйықтаған сияқты, өйткені мен қазір ойлап отырмын да, біз талдықорғанда тұрдық 96-97 жылдары, анау свет өшіп қалады күнде кешке, болды, кеше 8-де ма 9-да ма свет өшіп қалады, свечка қояды максимум. Сол дәуірлерді қатты жақсы көремін, өйткені папа мама қарындасым төртеуміз жатамыз да, төсекке папа анекдот айтып береді. Ой, сол дәуір ана тәтті дәуір да, и күнде бұл, күнде свет өшіп қалады. Папаңыз анекдот бітпейді екен де, бітпейді, бітпейді. Алайша әлесінде амандық тұр ғой, бір забор бар екен, тесік бар екен, біреу 99 деп тұр екен, сосын не екен, біреу қарап қалса көзінше қалып 100 дейді де, мысалы күле бердім. Талдықорғанға сізге айында тұрып кетті ғой, бар ғой. Базы бұл кісілер ерте ұйықтаған сияқты. Иса Жететова анау күнде жоқ телевизор, черно белый телевизор, көпте бір каналда болмаған сияқты. И базы ұйықтаған үшін ол кісілерді күндіз, наверное, ерте тірілдің бәрі ерте еді ғой, алды иә, қойды ерте шығады, не ерте шығады. И ортада соған итермелейді ғой, өйткені көршілердің бәрі жерде тұру керек, мал жіберу керек, мал алып шығады ғой, иә, сауу керек, оны барып тез асында ұстау керек деген сияқты. Анадан ұят болмасын деп тұрасың ғой. Бағана бізде көрші меле деген апамыз болатын, көрші жаман немка ғой, енді өзі немка, күйеуі қазақ, бәрі қазақ, бірақ өзі немка да, жаман жерде тұратын бар ғой. Немістер үйлер не болды ғой, таза сондай еді, сосын мама ұқсы анау қара деп, анау қанат, баласы бар қанат, қанатты қара дедім, айтамын деп мама базар жоқ, сен миля қарасай, миляпа қарасай деп өзің онда онда жарсай құрсың деп болдым. Оның несі басқа, сепаратор істейді қаймақ, оның қаймағы басқа, біздің что-то басқа, сосын сөз жаттап тұрған бәле деп ұрсады мама бар ғой. Ойыңыз аяқтай берді. Сіз айтқанша жаңа айттыңыз ғой, тегін не сияқты, тегін психолог сияқты ше. Мынау таң мәселесі, и анау тегін дедіңіз ғой, тегін жаңағы тұру, и бұл мені өзгертетін сияқты. Анау мен мынандай істедім, таната терапияға қатысты, мына жапондық терапия бар, өзіңе жер қазасың, сосын сені көмектеседі, сосын 20 минут жатасың, астына сұрақ сұрап жатасың, мен кіммін деген ше, кешке дейін жер қазасың өзіңе, сосын еще оғана 250 мың теңге ақша төледік ол терапияға ше, сосын сен үстіңнен жауап тастайды кеш батқанда, сосын 20 минут сұрақ сұрайсың, мен кіммін, мен кіммін, мен кіммін. Қазір жерге көмдіңіз өзіңіз да? Иә, иә, үстінен жауап тастайды бір нәрсені, көнбейсің енді, бірақ жер қазасында сосын үстінен жауап тастайды, қап қара қып болды, еще түн дала. Далада? Иә,
Да, не асында біресе бар ма жұмсақ па? Ештеңе жоқ. Терапия ғой. Мыналар не біледі ма? Атақ па? Танады терапия. Енді ана жерден шыққанда мен бүйтіп шықтым да, анау еще спикерді енді күшті айтты жаңағы. Мен микрофонмен айқайлайды бір кезде, енді үстіп өлік болып жата бересің ба әлде оянасың ба дейді ше. Сен шығасың болды мен деп ше оянамын деп. Енді оны істедік жаңағы вау деп шығасың ғой мына жерден. Сосын жаңағы тіліңнің астын тілетінді істедік, жаңағы қан шашырайды. Естіп отыр аузына. Кімді алып келесің? Машина білмеймін. Мынау не біледі ма? Е, мынау не біле? Мен күйеу балам қарындасыма айтайыншы, ойлан деп ше. Екі балаға алып ойлан сен. Жаңағы шегенің үстіне тұратын істедік, стеклоның үстінен басасың, оттың үстіне жүрсің. Қамай аяқтарың, иә. Ана маңдайыңды лезімен тіліп қойған қансың. Мынау не біле? Ескендір жағарасыз қызы бар ғой мынау болмады. Енді мынаның бәрі... Даңғал десең, мынау даңғал екен ғой. Мынаның бәрі андай-нандай. Моменте бір апта мен бүйтіп жүрген уау деп ше, бір апта немесе кейбіреулер екі ақ сағатқа, бірақ ешқайсысы андай до конца өзгерткен жоқ адам. И мені өзгерткен нәрселер сенің ішің пыстыратын, таңертең оянып жарты сағат кітап оқу. Бұл бір өзгертеді, болды тұсамайсың одан сен. Бір көтерілесің, тұсамайсың. Анадан бүйтіп уау дейсің да қайтып дұр деп түсесің. Қазір мысалы танада терапия күшті ма сен? Прикольно деп айтар едім, бірақ қандай өмірімді өзгертті деп айтамын. Атырып түсініп жатты ғой. Иә, иә. Сол өзгеріс адамның қарашы, мына нәрсені түсініңізші. Адам бірден өзгере алмайды. Иә, иә, уақыт керек. Неге? Қара, өзгеріс деген қара заметті. Бізде өзгеріс жақсы нәрсе болып қабылданады ғой. Жоқ, жаман нәрсеге де өзгеріс. Мысалы, доллар мынанша еді, курс түскен еді, 360 болды. Өзгеріс пе, өзгеріс? Өзгеріс. Қалай болды бізге? Мысал үшін, адам бар еді, мысал үшін, өзгеріс болады, хатта, то есть адамның өзі үйреніп қалған гомеостаз не деші, нейрофизиологияда норма бар. Енді ойлан, сенде жүрдің-жүрдің құрсын. Барында бір жақын жоғалттың, қайтыс болды. Ол саған жақының еді. Енді сен бүкіл нәрсең сонымен өмір сүрген еді. Сен қайғырасың, бірақ азар болса бір апта. Болды, қайтып келесің ғой. Қа, егер сенде өзгеріс оңай болатын болса, сен ана өмірге өлу керек емессің ба? Құрсын, бала болса, досы, ғашығы несі болса, ана өмірге өлу керек еді. Мен папамнан Сағын деген досы болатын. Қатты жақсы көретін саған. Мен папамның бұрын өйтіп қайғырған жылағанын көрмегенмін. Авариядан қайтыс болған. Сол қатты жақсы көретін, ең көп соны қайғырды, 15 күн ба қайғырды. Болды, қайттан келді, папам қайтты оралды. Енді өзгерсе, ана өмірге қатты досы дегенше, анандай кетіп қалу керек қой. Сондықтан біз ол өзгеріс оңай бола алмайды ғой. Оңай болатын болса, біз ойлайтын тұрмыз ғой, позитивизм деп негатив деген қанша нәрсе бар. Мысалы үшін айтып берейін енді, может бір рет айтатын шығармыз, не айтасыз? Мен бүкіл нәрселерді көргенмін. Ішкен кезімде болған. Иә? Неде? Азар болса, дегі ішет болсын, маған ұнамайды деп түсін бол. Қайтып бересің анаған. Ол жерде мен енді қиналған кезім болды ғой, бір көрдім деп айтпай қояйыншы. Кәдімгідей енді сол кезде уақыт болды. Қайтып бересің. Өйткені сенің кезіндегі қалған тәрбиең бар. Мен 20 жылдық опытыммен екі рет ішкенім кетіп қалмайды ғой мысалы үшін. Иә, қайтып бересің. Зато ол уақыт керек те, оны қайтып бересің. Біздікілер адам неге қалады ғой? Өзгеріпті. Өзгеріп, олай өзгермейді адам. Иә, бір рет қуат, жаңа ақшы таққан кезде может қуат. Мен 20 жылдан кейін мектепке барып деген сияқты әңгіме тұр ғой. Сондықтан олай бірден өзгермейді. Ең өзгерген нәрсе бұл жай бір мен екі мен жолдың жетемін деген история. Тұрақтылық, иә, тұрақты кішкентай нәрселер точно өзгертеді. Таңертең әшейін жарты сағат кітап оқу күнде точно өзгертеді. Жаңағы сияқты бау деп құламайсың, тұрып қалдым жаңа. Таңертең сәл ғана спортпен айналысу точно өзгерді. Бір нәрсе мен енді өмірімде көмектескен нәрсе кейде бір ақша керек, басында не жоқ. Бір апта таңда тұрсаң жәнегі ақшаны да табасың, жұмысты да істей аласың, не жасау керек бір фокус пайда бола бастайды. Осындай нәрсені бір эфирлерде айтып жүрдім. Бір осыны кейде бір абайлау керек екен, мына жұмысы жоқ адамдарға қауіп тұр екен. Өй, өте страшно. Сөйтсем біреу маған жазып тайыр құдайдан қорықпайсың ба деп, сен таңда тұр дедім, тұрдым, жүр дедім, жүрдім, баняға түседі кезім, баняға барып түстім, үйге келдім, дым өзгерген жоқ депші. Адамдарды сосын ойлап қалдым, мә мынау адамдар вообще жұмысы жоқ адамдар вообще қауіпті нәрсе екен депші жәнегіндей ше. Берде бір ашып келген, ана қараңызшы, сізге түсініп тұр бізді ше. Неге сайт бір нәрсе дұрыс? Бізде негізі шығыстың мәдениетінде түсіну біреудің ол айтушының міндеті де. Түсіндіру ол айтушының міндеті де. Ал батыста негізі түсіну ол тыңдаушының міндеті де. Вот осы біздің қоғамда өте үлкен зиян келтіріп отыр негізі ше. Бізге мынандай нәрсесі керек. Мен өзімнің дұрыс істеп жатқан нәрсемді айттым.
қалған адамдар өздері көрсін. Енді ол шешім өткенде бір подкаст айтады да, сіз бетіп айтқан кезде иманына зиян келмейді деген сияқты ғой. Айтам бір, о, айдалада отқан подкастта иманына зиян келетін болса, иманы болмаған сияқты ғой. Оны қалай жауап бересің? Не бар, өте дұрыс не айтамын да, шынымен бұл жерде. Сіз Америкада дисклеймер деген болады, былай айтады ше. Бұл результат менікі, және бұл результат стандарт емес деп жазып қоятын ба? Алдын айтып қояды ғой, дисклеймер айтады ғой. Бұл результат массовый результат емес. Бұл бірегей результат қайталанбауы мүмкін деп жазып қояды. Шынымен де бар ғой, то есть біздің жұмысымыз, коннектада келіп отырмыз, подкаст байқап отырсаңыз қараңыз, нан папасы жаңағы айтып айтып берген. Мынау кісінікі онек деген, менікі фестиваль. Деген сіз өзіңіз айтпадыңыз енді, ладно енді. Ладно, ойланайық бұл теманы ойланайық. Бірақ кім ол? Қара, бәріміздің бэкграундымыз бөлек та. Артымызда история бөлек. Әрқайсысы. Бұл сондықтан жай-жай қарап. И осы точкаға төртеуміз төрт жақтан келдік. Төрт түрлі немен. Бір мәселе. Сондықтан мен өзімдікін айттым. Менікі азеке вообще керек жоқ. Андуда не деп сөйлесем ба? Мына кісі қатты жоқ. Екеуміз құсайтын сияқты түрің түсіп қарап тұр енді сонда. Бар, екеуміздікі бірдей болып қалуы мүмкін. Мына кісінікі бөлек-бөлек. Әр адамдікі не? Сондықтан біз бұл жерде шын айтамыз, бұл біздің кейс. Ары қарай бұл сіздерге де түрші ілхам дейді. Шабыттандырса жеткілікті шығар. Ары қарай бұл жерде жүйелі түрде мен мысалы маман ретінде мен сізден бұл кісінің өзгерісінен не қыламын? Жауапкершілік алмаймын мен. Неге? Өйткені оның мен тарихын білмеймін, оның нюанстарын білмеймін, анамнез дейді психолог, оның историясын білмеймін. Бір көрістік шабыттандырып алсын, нәтиже алып жатса жазсын қуанамыз, жоқ болса енді әр адамның ондай спецификасын көру керек деп ойлаймын. Сондықтан да вообще мен ойлаймын, мынау режим мәселесі деген кезде базово маған көмектескенсіздер сол бәрін айтып отырсыздар. Бұл жерде бірақ плюс емес осы ғой логика. Бұл жерде анау түрші жақсы сөз бар, ақылдың жолы бір дейді да, ақылдың жолы бір. Қалай айналып келсек те, қазір біз бір диагностика карта істеп отырмық та, айтайын ше, кәсіпкерлерге көмектестің ше, мықты келеді, әрқайсысының диагноздарын қойып істейді. Сіз бітті жазып болдық, мен істеп болдым. Кеше дәкеңе жіберсем, қуаныш болса қараңыз, тура солай там басылар істеген депші. Қарам, сұрақтанайын бірдей ғой, бірақ оқымаған мағынасы емес. Бірақ логически как бы өзің соған келесің да. Өткен тдбдан комментарийға бір кісі жазыпты, жаңағы СБС курс интернет маркетинг туралы ше. Сол жерде оқыдым, бірақ соңына шейін оқымадым. Бірақ одан ол кезде менде қажеттілік болып өкпеледім, бірақ кейін бизнес аштым, кейін түсіндім оны депші. Яғни кейдегі сенің айтылып жатқан нәрсеңді ол қазір ол деңгейде түсінбеуі мүмкін. Бірақ біраз уақыттан кейін өзі сол басына келіп, басқаша ол өзі, а, енді нан айтылған екен ғой деген сияқты қолдана бастайды да. Сол себепті ол әр адамды даже үйтіп жазғанның өзі негізі дұрыс емес қой. Мысалы, сен мынандай деп айттың, мен анам сізден нәтиже алған жоқпын, сен алая кезін деген сияқты мысалы. Біз мысалы қазір қаншама адамнан мысалы тренингті өтеміз, кәсіпкерлерге барамыз, Марғонаға барамыз, мысалы Марғонаға мынандай айтыпты, и ертең Марғонаға соны істеген екен, кезінде мынандай сатып жіберіп, ақша тауыпты, и мен сатып көрдім, Марғона ақша тапқан жоқ, сіз алаяқсыз деп айтсам, ол мәселе менде ғой. Ол Марғон ағаның ісі, ол менің деңгейімнің көрсеткіші ғой мысалы да. Сондықтан ол нәрсе негізі кейін-кейіннен келіп, ол адамның түсіну үшін уақыт керек деп. Мен не айтып айтсаңыз, негізі кеше мен сторис жаздым да. Бізде көп адамдар құр әурешілік пен алтын әрекетті үміт пен анализді шатастырады депші. Үміт деген не ол? Эмоцияға толы ойлану формасы. Әдетте факт жоқ немесе өте аз. Себеп-салдар байланысы тек эмоционалды пікірлерге сүйеніп тапқан байланыс, тауған байланысты. Тек энтузиазм мен құр сенімге негізделген ойлану стилі. Үміт. Мысалы жаңа ана кісі үміт қой. Мәкең айтып отыр. Үміттенесе мысалы жаңағыдай. Мен қазір бәрін ысырып тастап, бизнесімді кіріссе, бала шағаны сатып тастасам, бұл нәтиже береді деген. Бұл үміт қой. Данный жоқ, факт жоқ, ештеңе жоқ, бірақ басында бір қиял. Бәрі эмоция. Менде ондай көп болған мәкең ондайлар. Ой, бәк даланы ашамын, қазір алкогольсіз еттің несін істеймін деп, салам алейкум деп қаласың. Вообще факт жоқ. Анализ деген қазіргі точка А және қазіргі цифрларға сүйене отырып, параметрлері нақты көрсетілген нәтижеге жету үшін себеп-салдар байланысын іздеуге бағытталған ойлану процесі. Қара, іздеп жатсың. Аналары тауып қойған. Неге? Просто эмоционалды пікірлерге сүйеніп, досым не кеше бүйтеді бір, қуанышымызда мен бір нишан бар дейді да, сата алмай жатырмын, қарыз үш жарым миллион дейді да, бірақ сұраған өте көп дейді. Ойбай, қалай? Мен бұл нишада жүргенім дейді, ана кейбір кісілер бар дейді, 10 миллион табатын кәсіпкерлер бар дейді, өте көп дейді. И және бұл 10 жыл бойы бұл ниша бар дейді, қара. Көп қандай айтып емес, цифрано. 3 жыл бойы айналысып жатырмын мен, 10 жыл бойы айналысқан көпшілік кәсіпкерлер бар, 10 миллион табады деген. Осы екі-ақ цифр бар ғой, түсінбе? Вообще қатысы жоқ цифрлар. 3 жыл 10 миллион деген. Саған вообще қатысы жоқ. То есть
бұл салада спрос бар деген ноксы, қара, четкі оформленный идеясы бар. Ал негізі нормальный адам болатын болса, ол жүре әлі қара, аккуратно көретті. Келеш жылын айтан дейміз, бірақ дегенмен де, то есть анау, үміт обычно қарасаңыз, мәке біз жағасын анау, кәзі мен бүкіл бала шығаны сып-сып, бизнеске кірсем, айырыпсем деген үсті, четкі болды қосы де. Қайсысы? Сенім. А, бағаным, Анализ жоқ қой өрде. Мен байқап, ең бір ғой аның түсінімді, ең тупой шешімдерді мен уверен болып қабылдағым ғой. Жама, баланы ашқан кезде бар ғой, не деген уверенность еді, мәкен қасында болды ғой, жоқ береді, біледі ғой, не деген уверенность ана бар ғой. Анау еще өте. Вообще факт жоқ. А бірақ сен анализ деген бар ғой, жаман сәмен сайсын кезін ба? Жәліп, аккуратно, аккуратно көресің. Көп кәсіпкерлік кеше бір біткен ғой, білесің ба? Екі фура жынсы сатылған мәке. Екі жыл сатамаған. Үміт қой, не деген факт жоқ, сатып көрген адам жоқ. Сондықтан бұл жерде жаңағы айтып отырған нәрсеміз көп адамдардың жаңағы кісінікі үміт ол. Ерте тұрса мынандай болады екен, мынандай болады екен деп, сондықтан да оны сіз не қыламыз? Біздің жұмыс анализде ғой. Екеуміз. Екеуміздің еріміз. Мына екеудің аты. Себеп салдар деген жердесің. Себеп салдар деп, кірік қалады ғой. Бет жылып, да? Деп күшті екен. Мұндайлар әдемі болған сияқты. Бүгінгі тақырып біраз ашылды. Режимде ашылды. Жан жақтан тартпастан әдемі. Бір тақырып аясында өте күшті істедік бүгін. Ведущий жақсы болып тұр ғой. Алла разы болсын ведущийге. Рахмет. Бүгін сыйлық аз екен, бір сыйлығыңыз бізде әр келген адам сыйлық береді, сіз енді кітаптың авторы ретінде. Бар ма, қандай? Сен, мен, ол қандай? Біз. Әзірге сен. Әзірге сен. Азамат мырза, сен деген осы жерде әдеттегідей бір сөйлеммен түсініктер ретінде бүгінгі подкасттан түйген ойыңыз, қандай пікір, инсайт, жасап жүрген қателіктеріңіз болды, айтып жазасыздар. Азамат мырза, 5 адам таңдап алады. Сол 5 адамды алдыңғы подкастты таймерзіне таңдап, сіздер қойдың астында қайтып айтылам жауаптары тұр. Енді Азамат мырза білесіздер, өте мұқиятты оқып қарайды. Сондықтан Азамат мырзаға бағытталған емес, бізге бағытталған хат, бірақ Азамат мырза таңдап, бес кітабын қол қойып сізге жібереді. Сондай болғанша сыйлығы. Сондықтан бүгінгі подкасттан ол пайдасы сізге, өзіңізге, оның үш пайдасы бар пікір жазғанның. Бірінші пайдасы өзіңізге ой түйіп аласыз. Екінші пайдасы бізге каналымызға қатты көмектеседі. Үшінші пайдасы бар, сіз кітап ұтып алуыңыз мүмкін. Поэтому қазір қолданға кетіп қалғаннан ғой жазғанда өте мықты не болады, бұл режим болсын. Сондықтан қазір шешім қабылдаңызшы, жазамын мен деп. Одан кейін жоспарлайсыз. Келдік қой. Рахмет, мырзалар. Алла разы болсын. Давайте, давайте. Өз-өзімізді шапақтап. Давайте.